Эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев, армысыздар. Бүгінгі күннің басты жаңалықтармен таныс болыңыздар. Облыстық мәслихат депутаттары Қарағанды облысының әкімін қайта тағайындады. Халық қалаулыларының бір ауыздан қабылдаған шешімімен Нұрмұхамбет Әбдібеков облыс әкімі қызметіне оралды. Қарағандылықтар 1 мамыр бірлік ынтымақ күнін атап өтті. Мерекеге орай қаламыздың орталық көшесінде салтанатты шеру өтті. Шет ауданы Өспен ауылында Қазақ хандығының 550 жеңістің 70 жылдығына орай аламан бәйгемен айтыс ұйымдастырылды. Облыстық мәслихат депутаттары Қарағанды облысының әкімін қайта тағайындады. Елімізде өткен президент сайлауынан кейін ережеге сәйкес жергілікті басқару мекемелерінің басшылары қайта сайлаудан өту керек. Халық қалаулыларының бір ауыздан қабылданған шешімімен Нұрмұхамбет Әбдібеков облыс әкімі қызметіне оралды. Уважаемые депутаты, в соответствии с пунктом 1 статьи 23.1 Закона Республики Казахстан о местном государственном управлении и самоуправлении Республики Казахстан в областной мәслихат поступило представление президента Республики Казахстан о даче согласия на назначение на должность акима. Кезектен тыс өткен 34-ші сессияға облыстық мәслихаттың 36 депутаты қатысты. Мәслихат хатшысы Нұрлан Дулатбеков елбасының облыс әкімі қызметіне Нұрмұхамбет Қанапияұлына арналған ұсыныс хатын оқып бергеннен кейін халық қалаулылары дауысқа салды. Нәтижесінде депутаттардың 100% дауысын жинаған Нұрмұхамбет Әбдібеков бір ауыздан облыс әкімі болып қайта сайланды. Еске сала кетсек, Нұрмұхамбет Әбдібеков өткен жылдың 20-шы маусымында Қарағанды облысының әкімі болып тағайындалған болатын. Осы аралықта аймағымыздың экономикалық әлеуметтік әл-ауқатын арттыруға үлес қосуда. Еңбек жолын өндіріс орнында қарапайым қызметтен бастаған басшы қатардағы жұмыскерлердің құқығын қорғай біледі дейді халық қалаулылары. Сол себептен де Нұрмұхамбет Қанапияұлының кандидатурасын қолдаған депутаттар қайта тағайындалған әкім сол сенімді ақтайды деген үмітте. Облыс әкімі болған кезден бері 10 айдың ішінде бір қатар үлкен мәселелер шешіліп, өңіріміз қазір жақсы өркендеп, өндірісіміздің қуаттылығы артып, оның ішінде мына халықтың жағдайы жақсарып, атап кетуіміз керек. Кеншілер аймағының басшысы болып тағайындалмай тұрып, Нұрмұхамбет Әбдібеков Ақтөбе қаласының әкімі, Ақтөбе облыс әкімінің бірінші орынбасары қызметтерін атқарған болатын. Бұдан бөлек мемлекеттік қызметкердің техникалық ғылымдардың кандидаты атағы да бар. Алмас Мұсабеков, Олжас Ғаппасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысы әкімінің бірінші орынбасары жұмыс сапарымен Нұра ауданына барып қайтты. Асылбек Дүйсебаев су тасқынынан зардап шеккен ауылдарды аралап тұрғындарымен кездесті. Жергілікті басшылардың есебін тыңдап қайта қалпына келтіру жұмыстарының барысымен танысты. Табиғат апаты қатты соққы берген аймақтардың бірі Нұра ауданы болды. Егін егіп кәсіп еткен шаруаларға судың әкелген шығыны мол. Атап айтса, ағынды су қарой шаруа қожалығына тиесілі 800 тонна бидайды шайып әкеткен. Оның ішінде сатылымға арналғанымен көктемгі егістікке сақталғандары да бар болатын. Тұқымынан айырылып, тығырыққа тірелген шаруалардың шағымдарын тыңдаған облыс әкімінің бірінші орынбасары мәселені шешу жолдарын қарастыратынын айтты. Бұдан бөлек тасқын аудандағы маңызы бар бірнеше жолдарды шайып, өткелдерді құлатқан болатын. Бүгінде ол жерлерде қалпына келтіру жұмыстары басталып та кеткен көрінеді. Как я вам все показываю, план пес, в принципе, дорога есть. Это вот Кинжарык. Кинжарык, это дорога района. Зачем? Мост разрушен, мы сейчас покажем на слайдах. Да. Ну, она, да, а когда обвезу, да, суд? Пойдем-то, да. Да. Нұра ауданы бойынша 27 үй тұруға жарамсыз деп танылған болатын. Ол баспаналар құлатылып, жаңадан бой көтеретін болады. Тексеріс жүргізген комиссия шешімі бойынша 51 үйге күрделі жөндеу жүргізіледі. Бұл тізімге іліккен құрылыстардың көбі Майоровка, Тассуат ауылдарына тиесілі. Асылбек Дүйсебаев аталмыш елді мекендерді аралап, тұрғындарымен кездесу өткізді. Ауылдың әкімі, мына ауданның әкімі, облыстың әкімі, сіздерге көп-көп рахмет. Көмек келіп жатыр, ешқандай не болып жатқан жоқ. Төсек десе төсек, тамақ десе тамақ, киім бұндай деді, халық аман болсын деп. Халық аман болсын, келіп жатыр, рахмет, көп-көп рахмет. Енді бір ғана үйіміз реттеп алсақ енді.
Асылбек Дүйсебаев мамыр мерекелерден кейін барлық шығын есептелініп, рет-ретімен өтемақылар төлене бастайтындығын айтты. Ал тұрмыстық техникалар мен жиһаздарды қалпына келтіру үшін ауылды жерлерде жәрмеңкелер ұйымдастыру көзделіп отыр. Онда тұрғындарға су әкеткен мүліктерін бірнеше есе арзан бағамен сатып алуға мүмкіндік болады. Осы мақсатта бүгінде қаламыздың ірі сауда үйлерімен келіссөздер жүргізілуде. Алмас Мұсабек, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Қарағанды қалалық мәслихат депутаттары шаһардың бюджетін талқылады. Бюджетті қарастыруға экономикалық жағдай ғана емес, су тасқыны да себеп болды. Депутаттар бөлінген қаражатты қайда қалай жұмсау қажеттігін атқарушы билік өкілдерімен бірге сарапқа салды. Қалалық атқарушы билік бұрынғы бөлінген қаржыны қысқартып тастаған. Қала қазынасының негізгі бөлігі қызметкерлердің жалақысы, коммуналдық шаруашылық, азық-түлік, медициналық, әлеуметтік шығындарға жұмсалады. Инновациялық бағдарламалар, шаһарды абаттандыру, коммуналдық шаруашылықты жаңғырту жұмыстарының жоспарланған бюджеті 580 миллионға қысқартылды. Дегенмен 75 жастан асқан қарияларға атазан күніне орай сыйлықтар үлестірілмек. Аталмыш шығындар белгілі талап бойынша әкімшілік бюджеттік бағдарламаға әлеуметтік шаралардың орындалуына жұмыс орындарын ашуға қарастырылды. Атап айтқанда 75 жастан асқан қарияларға бір реттік көмек, жұмыссыздарды жұмыспен қамту және даярлау, жасөспірімдерді жасыл ел жасағы жүйесін қамтамасыз ету болып табылады. Сондай ақ мектептерге бейнекамера орнатылмақ. Қазына қорынан автожолдар, әуежайдың жолдары, Бұқаржау Сәтбаев, Пичугин мен Новоселов аралығындағы және басқа да 15-ке тарта магистралды жол бөліктері жөнделмек. Сонымен қатар спорт пен дене шынықтыру шараларына да қажетті қаржы бөлінеді. Алайда мектеп шатыры мен су апатына жұмсалатын қаржы депутаттарды ерекше алаңдатуда. Алдағы кезеңде су ағарларды тазалап, су қоймаларының бөгеттерін жөндеу қажет. Менің ойымша келесі жылы тағы да судың ортасында қалмас үшін жазда жақсы дайындық керек. Әзірге ол мәселелерге ешкім назар аударып жатқан жоқ. Биылғы жылғы әскерге шақырылғандарға медициалық қызмет көрсету және аудандық әкімшіліктерге қарасты ахаж бөлімдеріне де арнайы қаражат қарастырылды. Халық қалаулылары әкімшілік белгілеген қазына қаржысын бекітіп дауыс берді. Жаңабек Нарф, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Қарағандылықтар 1 мамыр бірлік ынтымақ күнін атап өтті. Мерекеге орай қаламыздың орталық көшесінде салтанатты шеру өтіп, оған қаламыздың барлық мекемелері мен этномәдени орталықтарының өкілдері, оқу орындарының студенттері қатысты. Тәуелсіздіктің алаңында жалғасқан концерттік бағдарлама барысында облыс әкімі тұрғындарды мамырдың алғашқы мерекесімен құттықтап, елімізге береке тіледі. 1 мамыр бірлік ынтымақ татулық мерекесі бүгін күннің өзінде ерекше бір шуағын шашып, тұрғындарға осы бір мерекені тамаша тойлауына мүмкіндік тудыруда. Дәл қазір менің артымда осы 1 мамыр мерекесіне арналған қалалық шеру өтуде. Бұған қаламыздың барлық тұрғындары, мекемелері, белсенді жастары қатысуда. Ұйымдастырушылардың сөзіне сенсек, мерекелік шеруге 18 мың адам қатысқан көрінеді. Көш басында облыс басшылығы этномәдени орталықтардың өкілдері мен қаламыздың жастары болды. Ақтық мәреге жеткенше қалың топ мүшелері елімізді мекендеген ұлт пен ұлыстардың әнін шырқап биін биледі. Шеруге шыққан облыс әкімі алғашқылардың бірі болып қарағандылықтарға ыстық лебізін жеткізді. Баршаңызды айшықты мерекемен тағы да құттықтай отырып, әр шаңыраққа ортаймас ырыс несібе баянды бақыт тілеймін. Бірлігіміз ғұмырлы, тәуелсіздігіміз тұғырлы болсын ағайын. Биылғы мамыр мерекесі Қазақстан халықтар ассамблеясының 20 жылдық мерейтойына тұс келді. Сол себепті де бұл той облысымыз бойынша үлкен көлемде аталып отыр. Осыған орай аймақ басшысы облысымызда халықтар арасындағы бірлік пен татулықты нығайтуға өз үлестерін қосып жүрген бір топ белсенділерге мерекелік сый тапсырып, медальмен марапаттады. Қуанышты күні еңбегі еленгендердің бірі Увась Жанаев. Увась бірнеше жылға жуық уақыт аралығында облысымыздағы Шешен Ингуш этномәдени орталығының жетекшісі қызметін атқарып келеді. Біздің елімізде этномәдени орталықтардың жұмыс жасауына барлық жағдай жасалған. Бір шаңырақ астында бейбітшілік пен келісімде өмір сүріп жатырмыз. Сол үшін де елбасымызға алғыс білдіргім келеді. Біз отанымызды сүйеміз, балаларымызды да осы елге адал болуға тәрбиелеудеміз. Салтанатты басқосу шаһарымыздың шығармашылық ұжымдары дайындаған концерттік бағдарламаға ұласты. Қала тұрғындары мен қонақтары үшін жаппай көңіл көтеру шаралары ұйымдастырылып, көпшілікті қуанышқа бөледі. Алмас Мұсабеков, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Шет ауданы Өспен ауылында Қазақ хандығының 550 жеңістің 70 жылдығына орай аламан бәйге мен айтыс ұйымдастырылды.
Аламан бәйгеде республикалық жарыстарда жүлде алып жүрген тұлпарлар топ жарды. Аузымен құс түстеген ақындарды көк жәшіктен ғана тамашылайтын ауыл халқы шайырлардың сөзін өз аузынан естіп мәре сәре болды. Тұлпарлардың додасы тай құнан ат жарыспен жалғасып, жүзден аса жүйрік жарысты. Бұл доданың әрқайсысына 5 орыннан жүлде тігілді. Аламанда 43 ат 24 шақырымға шапты. Бас бәйгеге тігілген Лада Гранта көлігін астаналық Құралай аттың иесі Мирас Тәжиденов иеленді. Қаржы қоры ауыл азаматтарының қолдауымен жиналған. Бүгін жақсы бәйге өтті. Аттары бәйге болсын. Рахмет үлкен Қарағанды облысына. Осындай тойлар көп болсын. Шабамыз иншалла. 1 мамыр еліміз үшін ынтымақ пен бірліктің, татулық пен достықтың мейрамы. Биылғы мерекеміз Қазақ хандығының 550 жылдығымен, ұлы жеңісінің 70 жылдығымен орайласып келуде. Бүгінгі той құтты болсын ағайын. Ат жарысы жылда өткізіліп келсе, ауыл тарихында айтыс алғаш рет ұйымдастырылды. Өнер додасы Қазақ хандығы мен жеңістің және ассамблеяның мерейтойымен Ақсұңқар ақын қоғам қайраткері Сәкен Сейфуллиннің өткен 120 жылдығына арналды. Жыр сайысында қоғамдағы өзекті мәселелер, ауыл тарихы, қағытпа әзіл түрлі тақырыптар қозғалды. Айтыстың тереңіне бойлайды ма тойына Киркоровты шақырғандар? Дорбастаған халықты ойлайды ма доллармен түсін шығып отырғандар? Мықты болса қисынсыз жемқорлықты мойындап, құзырына бас ұрайын. Шетелге қашып жатқан байды ұстасын. Мен сонда үкіметтен шошымайын. Нашақор зинақорды тыйып болса насыбайды атпая отырайын. Мешітсіз дінің сірі, мешітсіз ауылыңда дін жетімде. Қыздырынып жатқан мен күмбетінде, жыланда із қалдырады күмбетінде. Көл ауылыңа әдемілеп мешіт салсаң, Алланың бөленесің құрметіне. Өнер бәйгесінде республикаға белгілі ақындар Айбек Қалиев, Ринат Зайытов, Дидар Қамиев, Мейірбек Сұлтанхан сияқты жыр сүлейлері тартысты. Сайысқа қатысқан 6 ақынға да 100 мың теңгеден сыйлық тапсырылды. Айтыс арасында Руслан Нұрбай сияқты жазба ақындар мен өнерпаздар да өнер көрсетті. Жыр додасын Еркебұлан Бекмағанбетов, Қайыргелді Омаровтар ұйымдастырды. Керей мен Жәнібектің хандығына дәл биыл 550 жыл болып тұр. Сәкендей саңылақтың мерейтойы ағындардың тіліне жыр болып тұр. Ересіміз сақталып елесінде, жеңістің 70 жылы бұл келіп тұр. Қазақстан гүлденсе, сенің шексіз төзіміңнің арқасында гүлденіп тұр. Әгейләгім, әгейләгім, әгейләгім. Жыр сайысында қазылар болған жоқ. Шайырлардың деңгейін халық өзі бағалады. Жұптық айтыс аяқталған соң Аманжол бастаған ақындар ортаға шығып өз лебіздерін білдірді. Жұптық айтыстың соңы халықтың сұрауымен жалғасып, кезегі келген ақын өзара сайысты. Аманжол, Дидар, Ринаттарды халық жібермей, құмары қанғанша тыңдады. Көшпелі өнер керуен пойызын ұйымдастырған кезеңде тек қана эстрада жұлдыздарын ғана аралата бермей, Қазақтың атамұра төл өнерін өркендерін айтыскер ақындарымызды, дәстүрлі әнші жыршыларымызды топтастырып, осындай бір үлкен керуен ұйымдастырып, ауыл ауылды аралатса қандай ғажап. Соған жетейік. Жаңабек Нарып, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жылда ұйымдастырылатын бірге тал егейік акциясына осы жолы Алма ТВ компаниясының қызметкерлері де белсене атсалысты. Ұлы жеңістің 70 жылдық мерейтойына орайластырып, қаламыздағы Мәңгілік алау аллеясында компанияның ұжымы жұмысқа жұмыла кірісті.
Алмативи компаниясын ұжымы тал егу жұмыстарын ұйымдастырып, қаламыздың көркеуіне аз да болса өз үлестерін қосуда. Акция барысында компания басшысы Марат Салпыков қызметкерлерін қасында жүріп, өзі де тал егу жұмысына белсене атсалысты. Олар жұмысқа жұмыла кірісіп, акцияға үлесін қосқан көше тұрғындарына естелік сыйлықтарын табыстады. Компания басшылығы бұндай акциялар әлі де жалғасын табады деп отыр. Айта кетерлігі, Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне арнайы дайындаған сыйлықтары бар екен. Оны осы аптада табыстауды жоспарлап отыр. Сондай-ақ ардагерлерге 3 ай тегін көрсетілім ұсынылады. Бүгін енді жеңіс алаңында бүгін бізде Алматы-Видіні жұмысымызда осындай акция жүргізіп жатырмыз. Жеңіс күніне 70 жылдыққа қарай мына жерге ағаш салып жатырмыз. Қала өнеп өркей берсін деп. Ажар Молдашева, Исламбек Успан, Бахтияр Успан, бірінші қараған телеарнасы. Қарағанды облыстық бейнелеу өнері мұражайында ұлы жеңістің 70 жылдығына орайластырылған жеңіс тұлғалары монументалды кескіндеме панносының жеңіс бейнесі фото көрмесі өтті. Сондай ақ қарағандылық заманауи суретшілер шығармаларының салтанатты тұсаукесу рәсімі өтті. Көрменің басты мақсаты Ұлы Отан соғысында жеңіске жету үшін фашизмге қарсы соғысқан және тылда еңбек еткен батырларымыздың ерліктерін өскелең ұрпаққа жеткізу. Ұйымдастырылған шараға Ұлы Отан соғыс ардагерлері, тыл еңбеккерлері, батырлардың жақындары, оқушылар мен студенттер және суретшілер келіп қатысты. Жеңіс бейнесі атты көрмеде Ұлы Отан соғысының ардагерлері мен тыл еңбеккерлері бейнеленген 70 көркем фотосуреттер көрермендер назарына ұсынылды. Осыдан бір жыл бұрын жарыс жарияладық суретшілердің арасында. Оның кейін бұның авторы қазір таңда Евгений Ким деген суретші. Бұл суретке Қарағанды облысының 33 Совет одағының қаһармандары келді. Соғыстан қайтқан. 9 ардагерлер Полных кавалеров ордена славы дейді, сол орденнің иегерлері кірді. Жалпы 43 адам. Монументальды кескіндемелік панода жеңіс тұлғалары сюжетті бейнесі, кеңес одағы батырлары даңқ ордені кавалерінің бейнелері бейнеленген. Бұл кескіндемелік панноның авторы Қарағанды суретшілер одағының мүшесі осы тақырып бойынша өткен конкурста ең үздік жұмысымен Евгений Ким жеңіп шықты. Ол өз еңбегінде қарағандылық батырларымызды бейнелеген. То есть я намедни вступил в Союз художников, это было в 2014 году, и как раз после этого вот объявляют конкурс, потому что к 70-летию Победы проект такой, в котором участвует Союз художников. Художник должен рисовать, и как бы новоиспеченный в составе, я думаю, обязаны участвовать всегда, пробовать свои силы. Ну так получилось, что моя идея как бы заинтересовала. Көрме ардагерлердің де ұйымдастырушылардың да көңілінен шықты. Ұлы жеңістің 70 жылдығына арналған бұндай іс-шаралар мен көрмелер әлі де жалғасын табады. Ажар Молдашева, Исламбек Успан, Бахтияр Успанов, бірінші қараған телеарнасы. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Мүгедек арбасына танылған Айдана Нұртазина ерекше биімен қарағандылықтардың жүрегін жаулап алды. Жастар спорт кешенінде сарыға спорттық балбия бойынша жарыс өтті. Додаға еліміздің түкпір-түкпірінен келген 200 жұбы қатысты. Би қызуымен өтті. Толығырақ Ажар Молдашеваның репортажында. Айдана Нұртазина бимен бар жоғы шай айналысып жатыр. Мүгедек арбасына танылғанына қарамастан, би бойынша халықаралық байқауда әділ қазылар алқаларының көздеріне түсіп, бірнеше рет беделді сыйлықтардың иегері атанған. 30 жасар келіншек өзінің байқаулар жайлы баяндап берді. Арбаны жүргізу және әдемі қозғалу қиын болғанымен, үмітімді үзбеймін дейді Айдана. Айта кетерлігі, анасының жолымен келе жатқан, яғни бимен айналысатын қыз баласы бар екен. Мечта у меня стать чемпионом. Менің арманым әлем чемпионы болу. Менің алға қойған мақсаттарым өте көп. Жазда Қостанай қаласына да бару жоспарым да бар. Қарағанды облысы би бойынша рейтингте жетекші позицияны алып тұр. Бізде жеке меншік би мектептері көп болғанымен мемлекет тарапынан қолдау жетіспейді дейді жарыс ұйымдастырушысы Инкар Мусина. Би спорты материалды шығынды қалай талап етсе, дәл солай моральды шығынды да талап етеді. Ал бұл қымбат ғанибет. Жарыс жеңімпаздары естелік сыйлықтармен, медальдармен және алғыс хаттармен марапатталды. Что танцевальный спорт у нас не финансируется управлением физической культуры. Этот турнир идет при поддержке, значит,
отдела физической культуры и спорта города Караганды. Но карагандинская школа достаточно сильная, достаточно профессиональная. У нас очень хорошие тренеры. И, в принципе, воспитывают чемпионов Республики Казахстан. Әділ қазылар алқасы әр қаладан келген болатын. Әр бір жұпты қатан түрде бағалады. Бірінші, екінші және үшінші орындар көбісі Қарағанды және Астана спортшыларына бұйырды. Ажар Молдашева, Олжас Қаппасы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қараған телеарнасы. Ал демалыс күндері Жахан Медеубаев еске алуға арналған волейболдан 19-шы халықаралық турнир өтті. Спортшылардың басы Теміртау қаласында қосылды. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің полковнигі спорт жанашыры болған Жахан Медеубаевты еске алу құрметіне волейболдан ашық турнир өткізу жылда дәстүрге айналған. Жарыстың басты мақсаты жастар арасында бұқаралық спортты, соның ішінде волейболды насихаттау. Кезінде Жахан Мұқатайұлының өзі де осы мақсатты алдына қойған көрінеді. Сайыста марқұмның достары жылы лебіздерін білдірді. Өмір шіркін ертерек алып кетті Жахан Мұқатайұлды, дегенмен де оның артында қалған памет, оның артында қалған семьясы, оның артындағы балалары үшін бұл кездесу өте маңызы бар. Әсіресе біздің Қазақстанның жастарына, келешек ұрпаққа осы кездесуді мен 19-шы рет өткізіп отыр. Осы 19-шы ретте бірсыпыра жетістікке жетті. Жарысқа еліміздің бірнеше аймағы мен Ресейдің Новосибирск қаласынан барлығы 10 команда қатысып, бақтарын сынады. Ал санат терлетіп келген ресейлік құрама биыл 5-ші рет қатысып отыр. Динамо-атты команданың волейболшылары аталмыш турнирда 4 рет чемпион атанған. Біз осы жерге жыл сайын келіп қатысамыз, қуаныштымыз, аталмыш турнир жолдастық кездесу деп айтар едім. Ал Жахан Медеубаевтың есімі бізге өте жақстаныз. Ол кісінің спорттық жетістіктері біз үшін үлкен өнеге. Жарыс қорытындысы бойынша ардагерлер арасында ресейлік Динамо құрамасының волейболшылары бірінші орын, павлодарлықтар екінші, ал Алматы қаласының спортшылары үшінші орынға жайғасты. Гүлзия Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аптаның басы дүйсенбіде айтар жаңалықтар рет осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.